келесі ерекшелігін айтып кеткім келіп тұр. Сізге қарасаңыз түріңізге, жаңа орта ғасырдан келіп тұрған бір әулие сияқтысыз. Мына киіміңізге қарап, бас киіміңізге қарап, кеулер түсінбейді. Бұл неге болған киім? Бұл киім қайдан пайда болды? Енді бұның ұзағы бұның да хикметі бар. Қысқаша айтсам, бұның хикметі енді мен Арыстан баба мен әдепке осы бірінші осы жалғанып осындай бір неге көре бастаған кезде мен Мұхаммед пайғамбарымызбен кездесудің өзінде әр мысалы аянды мен көрген түсті ол қандай дұрыс болсын бұрыс болсын мен соны орындауға тырысам да бір енді бала кезден Алла тағаланың берген маған бір сондай бір қасиет шығар мен соны бір нәрсеге енді біреуге уәде берсем соны орындауға тырысам да мейлі болмаса кешірім сұрам сондай әкемізді бізге сондай тәрбие ешкім өтірік айтып та ешқашан да уәдеңді бұзба деп сол мына уәделілік па маған аян көрсетті бұрынғы кезде мына әдепкі бас киім киімді қоя саламыз мәшиненің несіне бірдеңе болса жаңағы мешітке барарда бас киім киеміз сөйтіп жүрдім да бір күні маған түсті аян көрсетті мен апарып ауылға өзім қызылордалықпын соны жерлеп жатыр екен қабырға жазып қойыпты арабша ой сосын мына кісі бір қасиетті екен бір сондай екен деп жаңа сөйлеп жатыр мен өліппін жатырмын киімге оралып бірақ бас киім бар сөйтіп басында көк тақиям бар екен қабірге қойғаннан көк тақиям шешіп жатыр да ішімнен айтып жатырмын мұнар өмір бойы киген мен тақиям неге шешіп жатыр деген сөйтіп оянып кеттім бір жағынан қорықтым өліп қалам ба деген сияқты бір сондай болады да енді іштегі қорым сөйтіп жүріп кейін барып түсіндім сен өлгенше осы әуел бас киім шешпе деген аманат екен содан басталды мен енді тіптен бас киімді шешпейтін болдым осы көк тақия әдейі басқа киім кимей көкте қайда барса да осындай киім көрдім сол тақияны шешіп сөйтіп сол аманатты орындап шамалы неге келгеннен кейін ғой енді басталды жаңа кітапқа жалғаным сөйтіп жүрген күні бір күні тағы айт арыстан баба басына барасың зираттан алдынан көлбеңдеп өтер деді кім өтер деді арыстан баба алдынан көлденең өтер енді біз енді онша бұның ата жолында былай әруақпен кездесіп неғып жүргендер онша таңғала көрмейді ал жаңағыдай мына жынды қауымдарға қарайтында бұл не оттап жатыр дейді иә сөйтіп айтуы мүмкін енді сонда да болса айтып кетейін енді бұл енді санаулы бір жүрегінде жауабы барларға түсінікті бар сонан бір бес адам бардық балам бар қасымда бір үлкен кісі бар тағы өседі сөйтіп арыстан бабаға барсаңыз алдында басында бір алты нелі бір адамдар отыратын бір не бар да алыстан көрінеді есіктен кіріп бара жатқан кезде сол жерде ешқандай адам жоқ бір кісі тұрды бір кісі тұрды да мен енді әңгіме айтып келе жатырмын қасымдағылар қарап отырмайды неше түрлі сауал қояды сөйтіп келе жатыр едім ана кісі біз жақындаған кезде қарама қарсы жүрді содан қарама қарсы келген кезде мен енді оны көбінесе мына жұрттан қолмен амандассам қолым сырқырап кетеді сондай бір не да сосын қолымды бермеймін қазір жеңімді беремін да оны қайдан білсін енді ана көбісі ана дұрыс не болмайды денесінде қуат бар соны сезесің да сосын жұртқа мына дәрігерлердің бір несі бар ғой мына жұрттың мен аузын қараймын мен қалай картоп ашымаймын да дейтіндердің бар мына дәрігер таныстарым ана қолды сақтау керек мына гинекологтар нелер қолына қолғап киіп жүріп сөйтіп жүреді да сол сияқты менде енді қолыңды сақта дегеннен кейін жұртқа қолым жеңіп бүйтіп амандасамын да жүрегіме қолымды қойып сөйтіп ассалаумағалейкум деп әңгіме өттім де бірақ ана түріне қарасам ол қазаққа ұқсамайды қазіргі замандағы түрі бір шөлден келген бұжыр бұжыр болып кеткен әбден бір азап шеккен сияқты да шөлден сөйтіп біраз шамалы жүрдім де артыма енді солай ой келді артыма қарасам ол кісі де маған қарады сосын шамалы жүрген алдында тағы бір кішкентай шағын топ келе жатыр екен соларға кездесті де тағы қараған солармен әңгімелесіп тұрды сөйтіп шамалы жақындаған кезде артыма қарадым ана кісі жоқ ана топ келе жатыр енді арадан 100 метрдей жер өтіп кеткен ана топ сонда ойладым сен бір 4-5 секундтың ішінде 100 метр қалай ол жоғалып кетті деген жүрегім дүр ете қалды қасымдағы үлкен кісі ана кісі кім білемін ой ол құрбан атаның басындағы шырақшы ғой деді бірақ оның басында ондай шырақшы жоқ мен көрген емеспін яғни сіз осы кейін сонан енді аяқтайын сөйтіп бір ай өткен кезде жұбайым айтты енді арыстан баба маған түсіме кірді деді мына балама мынандай күйеуіңе мынандай киім дегенде сосын тоқта дедім енді айтқызған жоқ маржан жүр дедім қолына сосын ақшаны ұстаттым да барахолка кіргізіп жібердім сен соны жаңа түсіңде көрген киімді қалай деп тауып шық мен күтемін дедім да асықпай сөйтіп алып шықты алып шыққан кезде қарап отырсам міне осы киім да мына жасыл ана кісінің үстінде көрген мынандай көк көйлек иә көрінді көрінді сонан кейін мен бірден сол осы қайтып қазір енді ешқандай бірден қандай бір
киім маған сыйлық алушылар көп, оны кимеймін, мен тек осы мына жасыл шапан киемін, жасыл шалбар киемін, басыма көк те мына көк көйлек киемін. Енді бас киімге келсек, аға, бір сөзіңізде айттыңыз, жын бастан кіреді деп. Иә, бастан кіреді, сосын жыныс мүшесінен кіреді. Мен оны мен енді бір ойдан шығарып отқан жоқпын, мен енді осы жын туралы жұрт мына жынды несі, да мен керінше мен үшін қызық болды, өзім бір ағайындарым болды, осындай көтеріліп ауырлатын. Көтеріліп ауыр дейді, ол жынды демейді, көтеріліп ауырлайды. Соларды бір көмек жәрдем берсем деген бір ниет болды, әрі-бері тасыдым, іздендім, сөйтіп жүріп, әйтеуір сондай көп, бірінен жеңіліп қалдық, бірінен біз көбінесе 7-8 жылдай сол жындыларды емдеумен, тазартумен айналыстық. 28 жыл ауырған. Тіптен жындыханада жатқан шығарып алып. Кез келген ауруды емделесіз бе? Енді оны емші Құдай. Әр адам бір екі ұрда тұрған елші жаратылыстан. Бұны біз емдемейміз, біз емдемейміз айта алмаймыз, өйткені оның артындағы әруағына байланысты. Көбісі бұны айтатын болсақ, шығында біздеріңіз деп келеді, бір кереметті емде деп. Оны өз емделеді. Әр адам өзіне өз емші, өйткені оның 7 әруағы тұрады. Сол әруағы арқылы қуат келеді. Мен енді себепші мына тазартушыға да. Енді мен бойымда өрісінен қуатым бар. Әрбір өзінің осындай жолға түскен адам. Бақсысыз. Аурушым. Біз мына ауруын емдемеймін мен. Ананың ауруын аламын да, соны мен жағам өзімді шаққан шамам келгенше. Оны аурудың сыртында өрісіндегі онда да. Қабылдаймын. Соны аурумен ауруым керек. Мысалы, тамақ қылтамақ ауру болатын болса, мен сол қылтамақ ауруына өтуім керек. Ана иммун қаптыр. Онкология, рак қой. Я рак, я онда көрдік, рактар дейді де көрдік. Осы жаңалықта ғана бір конференция болды, халықаралық конференция. Ресейден келді көп жаңағы білімді академиктер, сонда мен жаңа конференция түсірдім, оператор болып жүріп. Сонда деген негізгі себептерін айтып кетті. Ұзақ әңгіме ол. Негізгі себеп тамақтан келеді дейді. Яғни тамақтан болғанда қандай тамақ жейміз, содан сосын темекі тартқаннан онкологиялық ауру көп. Дұрыс қой, ол енді бұл қазір бұл бер жағы, бірақ негізгі себеп енді сол тамақтан, темекіден келетін болса, өмір бойы темекі шегіп, онкология ауырмайтын денсаулығы мықтая нелер бар. Мен әкемді өмір бойы темекі шеккен, онкология болған жоқ. Сосын сол сияқты мынандай неше түрі қазір қарасаң, мен өз басым қазір көшеден түгел мына қолында білезігі бар әйелдердің көзін тазартпасам, қолған қолында білезігі жоқ әйелден, мейлі тақуа өмір бойы намаз оқысын, соның қолынан тамаша уланып қаламын да. Соны мәскеу жүсіп атамыз айтқан. Олар дұрыс айтып отыр, тамақтан келеді. Ол тұрғыдан уланып қалам, бірақ енді қарап отырсаң, қазір әйелдер кәдімгі шалбармен жүреді, жалаңбас жүреді, сөйтіп жүріп денесінің бәрі ана өліктің иісі шығып тұрады да, сөйтіп жүріп тамақ, күйеулеріне тамақ беріп жатыр, қойына жатып жатыр жала. Бірақ мен соны таңғалдым, ана жігіттер мықты да, ешқандай не бермейді. Міне қазақта қандай бұрын ғана бақсылықтың несі. Солар менің ғана он есе мықты олар. Олар ауырмайды ешқашан да. Егер тамақтан, егер де сонан ауыратын болса ауыр еді ғой. Оның себебі біздің мына өрісіміздің әр уақыт қуатын мына рухани азық тендер төбелеріңнен, табандарыңнан жейсіңдер деген. Яғни қазір мысалы жүрек ауруларының бәрі бірінші себебі деген бұл табанның өрісінің тесілуі. Біз жер анадан ажырамыздан басталады. Жер анадан мен қалай түсіндіріп кеттіңіз табанның? Табанның мына адамда 7 қабат киім болады. Өрістік, жарықтық киім болады. Алла тағала баста жарықты сонда нұрын аура дейді ма? Иә, аура дейді, оны аура дейді. Қазақта кебенек дейді. Мына біздің немізді киіміз кебін дейді. Кебін киген келмейді, кебенек киген келеді. Мысалы, қазір менім киініп жүргенім өзіме лайық кебінім мынау. Міне, осымен мен ақыретке осымен маған тапсырма берілді. Осы кебінмен сен ақыретке дейін барасың деп. Бірақ мен ақыретке өтерген кезде қайтадан ақ кебінге кебінделемін де. Бірақ менің жинаған кебенегім бар. Оны аура дейді мінекей. Осы кебенегімнің сауыты қалай болады? Соған байланысты мен енді мәңгілік өмір жасаймын, қайтадан өмірім. Сонда қазақта айтады, кебін киген келмейді, кебенек киген келеді. Қазір енді біз көбісіміз кебінді де өлер кезде киіп жатырмыз да. Кебінді анау бала кезден үйрету керек кебін киюді. Ана бала жас балаға біз қазір 1 жасар балдарға үйретіп жатырмыз да, кебін киіп үйрену керек. Кебін деген. Кебін деген ол қорған ғой адамға. Біз мысалы қарап отырсаңыз, енді бұған қандай мысал болу керек? Сен қазір мына тон киіп жүр, қыс суық. Сол қарасаң тон кисең жылы өзің сезінесің да. Сен анау басқа киімге қарағанда тон кисең өзіңде бір керемет жылы рахат. Енді сол тонды, сол жылу қаяқтан шығып тұр, тоннан шығып тұр ма? Тонды егер тоннан сондай жылу шығатын болса, онда үйге неге бір 20-30 тонды қойып, біз ешқандай от жақпай-ақ күн көрмейміз.
тоннан жылу шығады. Тоннан ешқандай жылу шықпайды. Киімнен ешқандай жылу шықпайды. Жылу қайдан шығады? Адам өзінен шығады. Ал ол жұмыс қаяқтан шығады? Енді неге мысалы жалаңаш жүрген адамдар тоңады, тоң киген адам тоңбайды. Жылу өзінен шығады. Сонда ол қандай айырмашылық бар деп? Мен осылай ойлану керек та, себебі бізден шығатын иіс бар. Иіс дегеніміз осы мына бензин, отын біздің қуатын соны аянмен түсіні. Біз соны мына киіну, киімді меңгеру тәсілімізді қазақта тұрды. Үш қабат киінген бая қамзол, ана тұрған біз иісті қалайда соны біз қайтын отын қып қызуға айналдыруын үйрену керек. Біздің мына клеткаларымыз. Енді соны, сол отынды біз жағу үйренсек, мысалы мен бұрын бір өзім өз кішкентай болсам да көп қимылдаймын. Кәдімгі тамаққа тоймайтын едім да. Таңертең де тамақ ішіп аламын, жұмысқа кетемін. Түсте тағы тамақ ішемін, кешке келсем тағы ет асып қойса, онда соғып аламын да. Сөйтіп біреу қонаққа шақыратын болса, онда бір тағы тамақ ішетін едім да. Мен өзім осы, бірақ семірмеймін. Анан жұмсап жіберемін. Соны ойлайтын, мен кейін қарасам, қазір мен бірақ мезгіл тамақ ішемін. Кейде жылдап ораза ұстап жүрем. Маған соның өзі сол қимылыма жетіп алды. Себебі неге? Мен ана тәнімді, клеткаларымды, ана иістерімді өзім жағуды бәрін үйреттім. Мен қазір ана ауыр кебенегім бар. Сондықтан ол кебенектің жылы менде артық калория жұмсамаймын. Ана калория далаға ешкімге үлесіп бермеймін. Сондықтан өзімде тұр. Сонан кейін өз жылым не отырған менің бүкіл нем бәрі мына үйіңді есік терезең бәрі ашық болып сен отын жаға бермеймін, ол үйдің бәрі жылталмайсың ғой. Терезең бәрі қаптасаң, үйің бәрі сыртын қаптасаң, жылу сақтайтын болса, сенде отыныңды үнемдейді. Сол сияқты мен енді отынды Алланың берген отын үнемдеп отырмын да, тамақты аз ішемін, қуатты аз жұмсаймын, көп еңбек етемін ба, мен енді жанымды өсіремін керісінше. Алла маған берген қуат менің жанымды өсіреді да. Қазір керісінше жалаңаш жүреді де жанын жоғалтып алады. Мына қарасаң 25 жасар қызды қарасаң, біз тексереміз, енді сондай бір неміз бар енді деген. Оны халыққа айта бермін, түсіне бермейді. Біз сырттай атымен, фамилиясымен, туған күнімен, соны қарасаң, ананың жаны жоғалып кеткен. 50-ге келген жандар. Енді сол қазақ халқының осында үкімдісті әйелдеріміз 61-65-тен аспайды. Неге бұл? Тағдырына берген Алла тағала 80, 90, 100 жасқа берген шығар. Сол жандардың бәрін жоғалтып алғаннан кейін, жан таусылғаннан кейін дәмсіз дейді мінекей. Жан мен дәмсіз екеуі байланысты. Дәм бізді таусылған кезде адам өмірден кету керек. Бұған ерінше енді біз не істеп атамыз? Әр заманның өзінің адамдар, нәсілдері бар. Біз осы қазір үлкендер, біздің ел білушілер, бәрі отырған үлкендердің бәрі, біз бұрынғы заманның сол кеңес үкіметіндегі соған лайықты жаратылғанбыз. Алла тағала солай жаратылған. Сондықтан біз қандай арам жесек те, біз орыстың арағын іштік, біз орыстың мына шошқасын да жедік, бәрін жедік, бірақ сонда да біз өзіміздің немізді сақтап қалдық та, адамдығымызды. Жоғалып кеткен жоқпыз. Өткен біздің нәсіл бөлек болды. Бірақ қазіргі осы бізден туылып атқан балдар нелерді, олардың бөлек нәсіл. Олар басқа жақтың. Оларға ол арам жеуге болмайды. Оларға ондай жесуге болмайды. Оларға жалаңаш жүруге болмайды. Сондықтан қазір мына намаз не, құштарлық осы мына. Бірақ біз соны не істейміз? Біз үлкендер жастарша ойланамыз да. Көрдің бе, ана жастар жалаңаштыққа құмар ма? Бізде сол үлкендер соны тәйіттіп тыюдың орнына, ой бізде өттік қой, сөйтіп жүрдік қой жалаңаш. Ой бізде арақ онда тұрған не бар деген әңгімені үлкен сондықтан біз алжығанбыз. Яғни біз сол осындай өзіміздің мына қазақтық ойлау қасиетін жоғалтып алдық. Сондықтан бір-біріміз ұға алмаймыз. Қазір жастар бізді түсінбейді, біз жастарды түсінбейміз. Себебі неге? Жастар бізді қалай түсінбейді? Біз оларға үлкендік үлгі көтере алмаймыз. Біз жастарша сондай ақақауды билегіміз келеді, тойда секіргіміз келеді. Сосын жастар ішінде оны біз қабылдамайды. Неге бізбен араласып жүр дейді? Біз жастардың жаңа біліммен жарысамыз, білім жастармен. Біз жастармен ілімі, жастарға біз білімді беруіміз керек. Бір соған тізгін ашуымыз керек жоғын. Біз мына білімнен қайта жастар сендер білімсіңдер деп. Ал бірақ ілімнен сендер ана отырған діни имамдар көп қой, сайрап отырған осы шетелден оқып келдім, пәлен оқып келдім, мен ана пайғамбарының сүннетімен Құранның. Бірақ оларға айналайын соқтаңдар. Ілім деген білімнен тумайды. Білімнен қана ол ой туады, қуатын аласың. Ал бірақ ілім дегенді Алла береді. Алла деген кімді неге береді? Сен өмір сүріп, отан отбасын өсіріп, халқыңа адал қызмет етіп, мына арам мен ақпен жақсы мен жақсыны ажыратып, соған сен ет малың жұмсасаң, маңдай терің төксең, Алла саған сөгізде береді ілімді. Осы жаңалықта бір тойда болдым. Тойда болғанда 25 жастағы жігіт үйленді. Сақалын жіберген шаралы қысқан. Бірақ бас киімі жоқ. Үйленгенде жаңа той жасамаймын деген. Той жасамаймын, өйткені ол харам. Бұл билет бізбен, домбыра,
жанагы өлең айтылмасын, жана эң негизги айтканы беташар болмасын. Өзү келин бала сөздө жасоого болмайт, бул харам деген. Кандай кылсыз? Мында энди бул буган эч кандай бир таң калууга да, бир буган бул күлүүгө де бир эмне айтты да, бул турган биздин кайгыратын айналып кеттин деп болсун. Мен әсіресе мына менен үлкен қазір мына үлкендер қауымы бар. Мына ел билікте жүр жазушылар қауымы бар. Мына Мұхтар хан, Мұхтар Мағауин деген ағаларымыз бар. Мына осылардың қайғысы бұл. Өткен сана деген, жете деген, қазаққа біз үлкен дегендің өзінің сайрасман сөзін салмағын түсінілмейді. Сөзінің салмағы құны жоғалғаннан кейін олар енді кез келген неден білімді алып алды да, сосын елік деп атады, араб елік деп атады, басқа елік деп атады. Ол балаға бұл шәкәріміз айтқан мас кезінде сен оған ешқандай насихат айтпа деген да, бәрі сені түсінбейді деп. Қазір енді ол балаға сен анауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес, сен оның шындылық ол түсінбейді. Ешқашан түсінбейді. Исламский государство, сирияға кетіп жатқан біздің қазақ бауырлар. Осылардың бәрі енді қазір осылардың бәрі айналып келе жатқан үлкендер бізден, мына әке шешеден. Мен өз басымнан оны тәжірибемен өткіздім да. Мен де бала өсірдім, азамат болды, ер жетті. Сөйтіп жүргенде мен енді бір 9 түрлі өнерім бар. Алланың бір берген несі бар, осы кезінде осы қандай техника шығын, қандай соның бәрін бұзып көру, жөндеп көру деген сияқты мен өз басымды өткіздік. Бірақ қазіргі замандарға біз балдардың төменбіз ғой енді. Сөйтіп жүріп енді өнерге Алла тағала дүниесін қосып еді, мен енді бір дүние тапқыштың бірі болдым. Балдарым ешқандай дүниеге несіз өсті, кейіннен бірақ жаңа өтіп бір 40-тан аса келгеннен кейін сол қиындыққа түстім. Балдар тыңдамайтын болды, айтқан ісі оны сабап, оны түсіндіре алмайсың. Сондай бір қоғамға бейімделіп алды да, сол кезде бір рекет шықты, не шықты, бір бұзықтықтар шықты, соларды қызық көріп кетті. Сонан кейін барып, бұл енді мен өзім өзім сауал қылдым, бұл қалай енді деген іздендім. Бұл мүмкін емес, бір болу керек шығатын есігі деп. Сөйтіп сөйтіп жүріп, менен мына емшілер, нелер дегенді барып, мен мына магия, белымға, чон красоның бәрін зерттеп оқып, гипноз бәрін оқып тұрады екенсің. Мен осы нәрсені мен сол тегін іздеп, ақыры айналып келгенде өзімнен таптым мінекей. Бүкіл ненің бәрін зерттеп оқып, ол өзімде тұр екен. Яғни мен өзім түзелсем, балаларым да түзеледі екен деген не келін. Сондықтан Алла тағаладан мен нені сұрадым енді? Сол осыны Алладан сұрауға болады дегенде, Алла тағала деді, мен енді кемшілігім, кедейшілігім болсын дедім. Көрдің бе? Мен кемшілігім, кедейшілігім болсын. Маған не керек? Маған семьям берекеті керек. Мен балаларым ақылды болып өскені керек деп. Сонымен жетелеп бастады, бірақ енді ағайындарымыздың бәрі қазір көбісі енді пайғамбарымыз айтқан ғой, сен өз ортаңнан биікке шығам десең, өз ортаңда жындатануың керек деп. Қазір мен көбісі ағайындар, туысқан, бұрынғы таныстарың бәрі жындатайды да, ол қалай сол болу керек, ол қалып тұрған ренжуге болмайды. Бірақ қазіргі осы терроризм бәрі жылап атқан, өзіне қайғы қасіретке мына асыл өліп жатыр, біреу секіріп өліп жатыр, осылардың бәрі кілтінде де тұр, ата анада тұр. Біз балаларды келіп оған білім береміз деп не жатырмын, ол дұрыс емес. Ол ата аналар неге әр уақыттық жүйеден азылған? Ана балаға біз қазір сол балаларымызға, жастарымызға рухани қуат берудің жібі мына бұлақ қой, біз құлақ көзін рухани біз кәдімгі дүниелік тағам береміз да, рухани тағам бере алмай жатырмыз. Кейбір ауру өліп жатқан аурудың өзінде мысалы күйі ауыратын болса, оның кілті әйелінде тұр. Енді қарап береміз, киім береміз, тамақ береміз, бірақ рухани қуат береміз. Енді мұның мен кілтін мынадан қан, бұның бәрі мына айналып келген жындармен байланысты да, мына жындылықпен байланысты. Бұл бір жағдай мен оны ашқаным мынандай себеп болды. Бір күні бір енді 25 жастағы көтеріліп ауырған жігітті алып келді, шешесі жесір екен, іш күйігі тиген екен. Ана бала шешесін боқтайды, дым қалдырмай. Сосын қолын байлап қойып, ол кезде енді тыйым салады, сабауға болмайды, оның бәрі көгертеді деген не болды да, біз осының бәрін жасырын мен өткіздім, мен 7-8 жыл. Шынында жасырын мына біздің ел билігіміздің саясаты, бүкіл қоғамның ісі болды да, біз шынымен сабадық қамшымен. Таяқталық, байлап қойып ұрдық. Яғни қамшымен емдедің. Иә, соны үйрендік. Қамшымен, қазір түсінбей қалуы мүмкін, жынын шығардың. Иә, сол енді қамшымен ем ғой, оның да тәсілдер бұл ұзақ әңгіме. Сөйтіп жүріп ана бала не жатқан, мен бір ой келді да, бұл ана енді сезем, ана баладан қамшылап шығарып жібереміз. Бір күн ертеңіне қарасаң, сол қайттан кіріп алады да, ана сөзінен біледі. Бұл неге қайттан қайтып келе береді деген менде ой болды да. Жын қайтып. Иә, бұл жын қайтып келеді ананың. Қылық қой, өткен мысалы 11 жыл ауыратын болса, 11 жыл қылық болады да. Біз сұраймыз әуелі. Биыл мынандай енді көріп отырмыз ауырып.
Былтыр қандай болды мінезі, арғы жылы қандай болды, ондай болды. Сонда сөйтіп отырсаң, бір жылдар қонап, пышақ ұстап, өзін өзін өлтірем деді, я біреуді өлтірем деді. Бір жылдары бір рекет болып кетті, бір жылдары мен анандай болды, бір жылдары әнші болып кетті деген сияқты, ана қылықтар пайда болады. Осының бар жындылық қылықтар. Сосын біз енді соны кейін қарай шығарады, ана жыл. Әр мысалы 11 жыл ауырса, 11 циклдан өту керек. Солан, ал енді сол енді мысалы ол, бұл айтып біреу болады, мысалы шахматист болып кетті. Аяқ астынан шахмат ойнайсың ба деп. Енді ананы шығарып жіберсең, ол шахмат енді ойнайсың ба десең, ұмытып қалады да. Ал жоқ, ойнайсың ба деп ана ұмытпаса, ол ана жын тұрғаны. Ана жын деген сондай бір өнермен байланысты ол жын деген. Біз оны бір басқаша бір қорқамыз да, оны адамға өзінің керегі болады, өзінің талантына байланысты. Керек емес болады. Оны біздің Құдай ғана реттеп. Иман арқылы басқаруымыз керек. Ақылмен тазартып, кәдімгі балаға сен арам тамақ берсең, ол қалай болады? Сол сияқты ғой, жында сондай адамның баласы ғой енді. Сөйтіп, сен бұл жаңағы сол шешесінде тұрау деп ойлаттың, Құран айтты, шешесінде тұрады. Шешесін қамсыз ғана байлау жатқан, аяқ қол байлау жатқан бала шешесіне келіп, "Не тұрауғы мамау" деп құлады да, аяқ астынан шешесіне махаббат ашып кетті. Ой, жаңа ғана боқтап отыр ғой, бетіне түкіреді жақындаса. Бұл неге деп сосын барып мезерттен сөйтсем, қазір енді осында көтерілген аурулар келсе, мен сұраймын бірінші. Бірінші, үйіңде осы туысқандардың ішінде жақындап кетсе ұрсат. Қашықтап кетсе, бірін-бірін сағынатын кім бар деймін да? Апасы бар, шешесі бар, інісі бар деймін. Әуелі соны алып кел. Екінші несі сонда тұрады деп. Қазіргі мына осы ажырасу, бүкіл нелердің бәрі осы біздің мына жындылықпенен, нәсілдермен жалғанып келген кезген. Біз атадан әруаққа жалғанбаған, қазір қыздарымыз, балдарымыз бір-бірімен үйленеді де, ана жындық, нәпсі қанағаттанады. Мал сияқты ғой. Мал, мал деген мысалы малда махаббат жоқ. Ол да жыныстық қатынасқа түсін, көбею үшін қатынасады да, сосын ұмытып кетеді да. Келер жүр, басқа мал қошқарменен не қалай болады. Сонда ауыстырып отырмаса болмайды. Мына қазіргі бізде сондай малды хайуандыққа айналып қалған. Сондықтан әйелдер біз малдық деңгейге түсіп кеттік. Деңгейге түсіп кеткен қыздарымыз да, мына нелеріміз де қазір бүкіл сайттарды оқысаңдар, біздің бүкіл ненің барған ақылдарымыздың бәрі малдық деңгейде. Мына нәпсілік ләззатты қанағаттандыру, дүниелік осы нені болды. Мына жандық тұрған ұрпақ өсіреді, жанды өсіру деген кәдімгі жоғалып кеткен. Ол енді бар енді небір ақылды әйелдер, қыздар, олар нелер? Олар ғылымнан дәні барлар. Енді қазір енді бұның ғылымның дәні дегенді біз енді үш тілмен ғылымды боламыз деп отырмыз. Енді оны бұл саясат өзгеру керек. Бізде елдік, ұлттық саясат деген ол бөлек-бөлек мемлекетіміздің ел билігі мысалы елбасының мен көп саясатына, дүние басқаруына бір жағынан ырза боламын. Сырттай. Өйткені егер де осындай жолмен жүрмесек, біз қазақ халқына астананы салып, мынандай байлықты өрге өткен біздің бәріміз жындымыз да. Біз жындымызға осындай біздің ел басшымыз сияқты мына арыстан жынды бастық керек болды да. Біз сосын осында мына қырғыздардың да несін сұрамадық. Біз мына Украинаның да несін айтпесе, біздің жындылығымыз Қырғыздан да Украина әлемнен артық та. Мына сондықтан абай атамыз қазақ тұрмас тұрықта қызық пен тыныштыққа деген. Яғни қазақ халқы жынды. Исхан сен қазақ халқын қызық пен тыныштыққа сен байлап қоя алмайсың. Үнемі қазақ халқына өзгеріс болып өту керек та. Біз тез жалғамыз, тез не қыламыз. Бір нәрсені қызық көрсек, соны меңгеруге тырысамыз да, сосын бәріміз жалығып қан тағы екінші біреу керек дейміз да. Ал бұндай жағдай не керек? Бұнда бізден жанды өсіре алмаудан болады. Сондықтан қазіргі тағда мына жан ғылымы дегенді мына ашық, мына үлкен мына нелерден айтылу керек. Қазір осыны біз мазхаб, мына дін ғалымдарымыз бұның бәрін қазір біз мен айтып жүрген бір бұл осы тұрған жүйені бұзудың қажеті жоқ. Бұны бейімдеп өзгерту керек қазір. Мына үлкендерді, мына бұрынғы сот прокурорлар бар, бұрынғы өз қызметшілер бар, осылардың бәрі мына үлкендер қазір осылар дінді меңгеру керек, осылар бұрынғы ата дәстүрін меңгеру керек, осылар қазір әр жерден уағыз айту керек. Мінекей дін имамда сен керемет мына Құран жаттап алған керемет деген емес, ол керемет неден өмірден тәжірибе пәтуалы адамдарға уағыз айтқызу керек. Қазір айтып отыр, жап жас бала әлі өз үйленбеген, я болмаса дұрыс өзімен несінде құрмаған бала тәрбиелемеген, ол бізге отырып қанша мың халық отырады да, ана семьяны қалай, әйелді қалай жақсы көру керек айтып отырады да. Кеше мына тағы бір айтып кеткен, енді кешіресіздер, мына Сәдуас қазының мешітіне бардым, енді неғамыз, сонан тақырыпты беріп отыр ғой дін министрлігінен. Соны тақырып бергенде мынандай тақырып, әйелді қалай жақсы көру керек дейді да, енді сыйлау керек. Соны айтып отырып, ол ана бұрын арабтардағы балдарын көмген, осындай деген сондайды айтып отыр да. Енді мен қарап отырмын, жұрт не ойлап отырмын, қасымдағылар қарасам, бұлардың қасымдағының бәрі араб болып кеткен да, ана ата аналарын жек көріп отыр да.
міне қарашы мен қалай соны айтып отырмын. Сонда ол тарих ислам деген тек қана арабқа келді, ислам болмаған біз одан да төмен. Сонан біздің бұрынғы бабаларымыз жүк көріп отыр. Ал ол сол бүкіл исламның тазалығы, бұның тақвалығы, шариғат, әйелді сыйлау, анау біздің сақ бабамыздан бастап, киімнен бастап сөкіле тұр ғой. Соны неге айтпаймыз біз? Біз қалай біз анау тіптен өте бойдақ атамыз. Айтып кеткен ғой, біздің қайта осы ислам келгеннен кейін шариғаттағы бүгін мынау 12-ге тиіспе, 89-ы теппе деген осындай шариғатым соның бәрі жоғалып кетті. Біз мына құстың ұясында бұзбаған халықпыз.